Ақмола облысының Бұланды ауданында орналасқан Макинс құс фабрикасы елімізге сырттан әкелінетін құс еті импортының 30% ығыстырды. Кәсіпорынға 45,16 миллиард тенге инвестиция жұмылдырылған. Нысан жылына 20 мың тонна құс етін өндіруге қауқарлы. Макинс құс фабрикасы сағатына 9 мың бройлер өндіреді. Фабрика құс еті импортының 30% ығыстырып отыр. Стратегиялық жоспарда 2023 жылы қуаттылығы жылына 100 мың тонна құс етін өндіретін Макинс құс фабрикасының 3-ші кезегін іске қосу көзделген. Фабриканың ашылу салтанатында ұзындығы 223 метр 60 сантиметрді құрайтын кәуап пісірілді. Құс етінен пісірілген алып тағам Гиннес рекордтар кітабына енгізілді. Нысан 900 жаңа жұмыс орнын қамтамасыз етеді. Құс фабрикасы есебінен мемлекет бюджетіне 1 миллиард теңге салық төленеді. Макинс қаласындағы алып кәсіпорын екі бірдей экономикалық түйінді тарқатады. Біріншіден, жаңа құс фабрикасы шеттен келетін импортты отандық өніммен алмастырса, екіншіден, Нұр-Сұлтан қаласының азық-түлік белдеуін қамтамасыз етеді. Индустрия алыбына жұмылдырылған қаржының тең жартысы құрылтайшының өзіне тиесілі. Қалған 50% Еуропаның қайта құру және даму банкі, Бәйтерек холдингінің еншілес ұйымдары тәрізді жетекші қаржы нысандарының капиталы. Товарымыз тікелей сатып алушыларға барады. 50 мың тонна негізгі жоспардағанымыз 50 мың тонна ет өндіреміз жылына. 100-ге таяу миллион доллар салып отырмыз қазір инвестицияны. Келесі жылы екінші этапына тағы 40 миллион көлемінде жұмсамақшымыз қаржыны. Сонда 50 мың тоннаға шығады. Ал енді бұның ішінде инкубатор бар, және құс өсіретін фермалары бар, және құс сою зауыты бар. Осылар одан кейін бөлек тұр жем өндіретін зауытымыз бар. Макинс құс фабрикасының бірінші кезегі 9 өндірістік алаңды қамтиды. Оның ішінде инкубатор. Әрқайсында 12 құс қорасы бар 4 бройлерлік алаң. Құс етін өңдеу зауыты. Қалдықтарды қордаландыру желісі. Қосалқы алаң. Жем шөп өндіру цехы бар. Біздің артықшылығымыз сапа көрсеткіштері өзін өзі реттейтін компьютерлік жүйе арқылы бақыланады. Ол онлайн режимде тәулік бойы үздіксіз қызмет атқарады. Сондай-ақ біз экологиялық таза құс азығын қолданамыз. Макинс құс фабрикасының бірінші кезегі 9 өндірістік алаңды қамтиды. Оның ішінде инкубатордан шыққан бройлер балапандары ет өңдеу цехына жолданады. Мұнда нидерландық фас реформ инкубаторлық құрылғылары мен қысты суару мен тамақтандыруға және микроклимат жабдықтауға мүмкіндік беретін Ванхоф Владел кешені, сондай-ақ Германия, Франция мен Данияда құрастырылған ет өңдеу құрылғылары жұмыс істейді. Тау құрылғылардың саны 48, биыл іске қосып отырғанымыз келесі жылы тағы да 48. Сонда 96 толық көлемі 96 болады. Мамандар мәселесі ең үлкен мәселе. Қазір Макинскіде тікелей осы тауық өндіретін мамандар жоқ.
оның бәрін сырттан әкеп отырмыз. Көбінесе сырттан болғанда жақын шетелден, Ресейден, Украинадан, Белоруссиядан. Оның бәрі үлкен бізге жеңіл емес. Ол өзірде көп құжаттар жасау керек, оларды әсіресе Украинаны жұмыскерлерін алу үшін. Сондықтан бізге көп үлкен бір өтінішіміз бар үкіметке, мына жергілікті миграциялық полициясына не ғұрдым көбірек бізге көңіл аударып, көмегін беріп, не ғұрдым жылдам және құжаттарды іске асырып, мамандарды жұмысқа кіргізудің. Фабриканың өнімі халықаралық ISO 9001 және ISO 2020 стандарттары бойынша сертификацияланған. Жаңа өндіріс ошағы саладағы еңбек өнімділігін 2 есе арттырып, 900 жаңа жұмыс орнын қамтамасыз етеді. Кәсіпорын бюджет түсімінде жылына 1 миллиард теңгеге арттырады. Наше производство. Құс фабрикасында барлық әлемдік озық технологиялар қолданылады. Мысалы, мына өндірістік желі Нидерландыда құрастырылған. Құс етін тұтынушыға жіберудің соңғы кезегінде тұрмыз. Мұнда әр қорапқа 13 келі құс еті өлшеніп салынады. Қазақстандағы құс етін тұтыну көлемі 341 мың тоннаны құраған. Стратегиялық жоспарда 2023 жылы қуаттылығы жылына 100 мың тонна құс етін өндіретін Макинс құс фабрикасының үшінші кезегін іске қосу көзделген. Нысан саланың дамуына жаңа сапалық өзгерістер әкелері сөзсіз. Құс фабрикасы құрылысына Еуропаның қайта құру және даму банкі, Байтерек холдингінің еншілес ұйымдары атсалысып отыр. Бұл нысан еліміздің құс шаруашылығы тарихындағы ең ірі инвестициялық жоба болып табылады. Осыға дейін бұндай жобалар іске асырылмаған, бұл ең үлкен Қазақстанда, Орта Азияда. Мен ойлаймын, біздің сатып алушылар сапасын, Өскемен құс фабрикасының сапасын білет. Біз технологияны, тамағында бәрін сол технологияны анжақтан осында кіргіздік. Мен ойлайым, сатып алушылар өкінбейді. Әрқашан біздің сапамыз ең үлкен біздің мақсат. Ең үлкен біздің ой, біздің сатып алушылар өкінбеу керек. Сапасы өте жоғары болу керек. Қазір еліміздегі кәсіпорындар құс еті мен ішкі нарықтың жартысын қамтамасыз етіп отыр, ал қалғаны сырттан келеді. Макинс құс фабрикасы толық қуаттылығына жеткенде нарықтағы отандық өнімнің үлесі 80%-ға жуықтайды, дейді мамандар. Алып нысан құрылысына Еуропаның қайта құру және даму банкі өз қаржысын жұмылдырып отыр. Бұл нысан аталмыш қаржы ұйымының құс өсіру саласындағы жарғылық капиталға ену арқылы инвестиция салып отырған әлемдегі жалғыз кәсіпорын. Мөлшері 55%, 53% өзіміз өндірімізді, қалғанын сырттан әкелеміз. Мына іске қосқаннан өзіміздің өндірісіміз 75-80%-ге барады. Түгел инженерлік құрылыстарды түгел өзіміздің ақшаға, өзіміздің қаржыға 2,5 миллиард теңгеге жасап шықтық. Макинс құс фабрикасы еліміздің құс шаруашылығы тарихындағы ең ірі инвестициялық жоба болып табылады. Қазақстанның даму банкі құс фабрикасына 16,1 миллиард теңге сомасындағы қарызды 10 жыл мерзімге ұсынып отыр.